Так, достар, бүгін бізде Шымкенттегі ең үлкен заброшкада, достар, тығылыспақ болатын болады. Бәріңе сәлем, қалайсыңдар? Сендермен бірге мен Айшуақ және менің қасымда, достар. Давайте амандасып кетіңдер, барлықтарың. Бұның бәрін танитын шығарсыңдар сендер, да? Шәкәрім, Маулен, Еңлік, біздің каналда жаңадан қосылған Жанерке, достар, Әлімжан және де жаңадан қосылған Димаш түсетін болады бүгін видеода, и бұлар қазір бізде тығылатын болады. Ну, егер сендер адамдар танымай жатсаңдар, давайте сендерге жеке-жеке осылай көрсетіп кете салайын. Все, достар, көріп тұрсыңдар, енді менің артымда тұрған балдармен қазір өздерін таныстыңдар, достар. Бізде бүгін заброшка тығылыспақ болатын болады. Бағана айтқандай. Кеттік па? Кеттік. Жігіттер, қыздар. Бұлар қазір бізде, достар, 30 минут тығылады. Мен қазір таймер қоямын 30 минутқа, и бұларды тығылып болғаннан кейін 1 сағат бойы іздейтін боламыз. Ұтылған адамда, достар, бізде, как всегда, наказание болатын болады. Мощный, жесткий наказание болады. Дайынсыңдар ба, да? Дайын болсаңдар. Кеттік ал, достар. Қазір 30 минуттан кейін группаға жазам. Все, достар, біз уже күтіп отырық. Қазір жарты сағат күтеміз. Заброшканың бағана өздерің көрдіңдер. Үлкен, достар, шынымен Шымкентте ең үлкен заброшка. Кетті ал. Қазір енді оператор екеуміз отырмыз. Мощный болады. Лайктарын басып отырыңдар, достар, сразу. Каналға тіркеліп отырыңдар. Давайте каналға тез-тез 300 мыңға жеткізейік. И және де бүкіл ссылкасын описанияға қалдырып кететін боламын. Инстаграмдарын бәрінікіне де тіркеліп кетіңдер. Өздерің біліңдер, екеуің табылсыңдар, сразу бірге табып аласыңдар ғой. Короче, достар. По-любому наказание бір адам істейді. Менде бір идея бар. Короче, сцена бар ғой, сцена. Сценаның, короче, ортасында и астында подвал бар, сценаның астында. Мына жақта ғой, мына жақта. Ана жақтан барамыз ғой. Или жоқ, мына жақтан түсіп кетуге болады, по-моему, если не ошибаюсь. Тут очень страшно. Смотрите. Жігіттер, Шәкәрім, Мәулен. Табамыз сендерді. Я, я, я. Смело, давай. Давай, давай. Короче, достар, біз келісе алдық олармен. Если біз олар біз табылып қалсақ, бірақ біз табылмаймыз. Олар табылып қалса, бізді шатастырып жібереді олар. Біз кірісе аламыз. Көшегеміз. Айшулар біздің астымызда болу керек. Андай өтірік несің ғой? Сценарий қойып жүрсің. А, талдың түбінде отыру керек айшуақтар. Таба ала ма бізді? Таба алмайды. Отамыз, жігіттер. Достар, міне. Мынау сцена, дворец Фосфорникова деген жер. Короче, бұрын торговый дом болған. Ішінде кинотеатр, ана подвалында тренажерка болған, білесің ба? Қош. Мама айтты бағана. Ассалаумағалейкум. Абайлаңдар, опасно. Посмотрите на Ютубе, на Ютубе посмотрите Айшу QL, канал называется. Спасибо. Давай. Ждем. Подпишись, не забудь подписаться, не забудь подписаться, окей? Давай. Не болей. Короче, ана көрдің ба? Опа, біреу өтті ана жақтан төбеде. Өтсек кетті. Короче, ровно алтыда іздейді ғой. Все, удачи. Кеттік, ана жаққа кеттік. Не, нас не палите. Давай, этот, удачи во всем. Ох, еу. Мына жақта Димаш пен Әлімжан. Кеттік, қайда барамыз? Бізді айтпаңдар, ұсталсаңдар. Бұл жақ кішкентай, кішкентай ма? Жоқ, тәу тәу. Ебать. Салам алейкум. Мына жақта егер ше, мына жақта тұратын болсақ, бәрі мынау қалады, ағай. Там ничего. Нет, мы видео снимаем. Айшу Кёл, посмотрите на канале Айшу. Какой канал? Айшу. 2000, ой, 200 тысяч подписчиков. Давай, и лайк поставь, не забудь. Еще поглубже бар ма? Мына жақта жарық қой что-то. Тоқта, қаншада іздейді бізді? 6-та. Көріп шығамыз ба? Көріп шығайық. Еба. Мына жаққа қарай, да, ана жаққа қарай. Шаштыратар, достар. Достар. Қараңдар, достар. Ой, сондай мотив еще популярный. Кто деген? Бір сағат күтеміз ғой еще. Давай, Тима, давай. Апай, еркекші. Давай, давай, давай. Шу деген каналды білесің ба? Иә, білем. Білесің ба, соқа видео түсіріп жатырмыз. Біз танисың ба? Көп видеолар көрмегенсіңдер ма? Көргенбіз Айшуды. Айшуды көргенсіңдер ма? Сен ба Айшу? Жоқ, мен емес. Ана жақта ол қазір түсіріп жатыр. Бізді іздейді, бізді, короче, тығылуымыз керек біз да. Короче, ше, барасыңдар да, анау сендерден сұраса қаяқта деп ше, адастырып жіберіңдер мақұл ма? Төбеге кетті, анау мынау деп. Айшу деген ана қоңыр, не, худи киіп алған, толстовка киіп алған. Көрдіңдер ма? Соған айтасыңдар да, мына жақта, мына жақта деп өтірік айтып жүріңдер, хорошо? Мақұл ма? Если надо где-то отметить его. Аға, не деші? Ютубқа жібересіз ба осыны? Иә. Онда ше, атыңыз кім? Атыңыз. Керек емес ол. Не ол? Алыңдар. Бор ма? Не бұл? Да, все, все. Айтшы, каналға жазылып, лайк басыңдар дейші. Каналға жазылып, лайк басыңдар, подписан. Сен обязательно. Молодец. Давай. Бізді ше подвалда деп айтпаңдар. Бізді төбеде крышаға шығып кетті деп айтпаңдар. Так, біз екінші зданияға келдік. Ох, екінші здание более абонай. Мына жақтан бізді кеше таба алмайды, қай жерге тығылсақ та ше. Маука. Ана жақты көрейікші. Ох, еба. Бұл біздің мектеп туалеттен де жақсы бар. Еркекше. И жазып кетші, подсказка жазып кетті да. Беш, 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 дайға жазайықшы. Қазір тоқта. Суретке түсірдің ба? Мы тут сидим. Өлейін деп жатсың ба, не істеп жатсың? Өлейін деп жатсың ба, не істеп жатсың? Бізде әлі 18 минут бар, достар. Кстати, бүгінгі біздің оператор танисыңдар ма, достар? Айтбек. Иә, кәдімгі маңдайың кетті ма? Қатты ғой. Өткендегі Мауленнің пейнтболда оқ атқан жері ғой. Шекесін қараңыздар, шекесін. Пейнтболда, пейнтболда. Біз қазір Димаш екеуміз тығылуға барамыз. Сізден болыңыздар. Жарты сағат бар ғой. Жарты тығылсыңдар. Мына жақты көрейік. Так, достар, бізде уже қараңдар, 25 секунд қана қалды, и біз жаймен іздеп бастай береміз, достар. Жүріп кеттік. Қазір тоқта, уақыт болсын. 22 секунд бітсін, одан кейін өзімізге қазір ровно 1 сағатқа таймер қоямыз. 1 сағатта қанша адам табады деп ойлайсыңдар? Сразу комментарий жазып кетіңдер. Все, уақыт бітті, достар. Енді 1 сағатқа қоямыз, и аналарға іздейміз деп жазайық. Так, все, бізде, достар, осылайынан. Так, 60 минут ровно. И все, кетті, достар, 1 сағат. Кетті, ал тез іздеу керек, достар. Сағат ровно 6-да бастадық, қазір 7-ге дейін табуымыз керек адамның бәрін. Достар, іздеуге кеттік, адамдарды абайлап жүру керек. Заброшка үлкен, достар, қазір дегеннен табамыз. Примерно оның бәрі ше. Либо заброшка қанша этаж? 4 этаж ба, 5 этаж ба? 4-5, а, корпус құрам ғой. Так, ал көрейік ал. Давайте бірінші полностью бірінші этаждары іздеп шығайық. Так, мына жаққа кеттік. Қазір и алғашқы тапқан екі адам бізді, достар, полностью бізге көмектесетін болады іздеп табуға. Біздің подписчиктер жүр. Подписчиктер жүр, достар. Так, іздеу керек, тез тез іздеу керек. Так, мына жақта, достар, мы не хочу тебя терять дейді. Е, ма, достар. Өте шығып жатыр. Базар жоқ, кеттік, іздейміз. Так, короче, біз отқанымызға уже көрінбей тұр. Так, 15 минут болды Маулен екеуміз отқанымызға. Пока что дауыстар шығып жатыр. Бірақ Айшудың дауысы шығып жатқан жоқ. Біреудің жүрген дауыстары шығып жатыр. Если чё, біз егер бізді қалса, біз кетіп қалуға шанс бар. Кетіп қалуға шанс бар, иә. Көрмей қалса, наоборот, отырамыз. Қайтып келмейді. Ну, иә, бірақ ол да бар. Көреміз қазір. Сейчас көресіңдер видеода. Неғып бүйтіп отырмын? Айшуақ, біз мына жақтамыз, если біз таппай жатсаң. Біз партияда, крышада отырық. Астында комната таппай іздеп жүр ғой примерно. Жоқ. Табу керек бізге, достар. Срочно бәрін іздеп тауып алу керек. Ертерек, тез, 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 тез. Бұл жақта да адам жоқ. Кеттік мына жақта. Ай, аяқта адам бар. Ема, достар. Бұл жақта адам бар ма? Төбеде басқа біреулер жүр, достар. Еще бізден бөлек басқа адамдар да жүр мына жерде. Қазір енді көреміз, мына жақтарды абайлап жүр. Астына тығылып қалуы да мүмкін. Кеттік мына жақтарды іздейік. Айсу мал дейді. Рахмет. Мына жақта да. Мына жақта ешкім. Ашыла ма анау? Оппана. Көтеріп көреміз да, бірінші этаж бітіріп аламыз да. Полный бітіріп алайық. Тек ар жақтарды бітіріп алайық. Ар жақта да лестница бар негізі. Астында этажда жоқ, төбесінде этажда бар. Төбесіндегі этажда? Иә. Көрдіңдер ма? Рахмет. Жүгіру керек бізге, достар. Подвалды көріп кетеміз да. Кеттік подвал. Ема, жоқ басқа. Ух, қап-қараңғы. Еба, мына вообще қорқынышты ғой. Сап-салқын вообще. Кеттік, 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 достар. Іздеу керек, іздеу керек. Тек мына жақтарды көрейік. А, десең. Ешкім жоқ. Ебан, асты вообще қорқынышты, достар. Қараңдаршы, қап-қараңғы. Басыр. Квестті осы жақта істеу керек. Астында жоқ сияқты ешқайсысы, достар. Бәрі төбеге кеткен сияқты. Мен болсам төбеге кетер едім. Анеға бармаймын, достар. Мынаны қараңдар, еба қараңғы, қап-қара. Қой, баста, бармаймыз, достар. Ондайға біз әлі шыға алмаймыз. Достар, қазір ғана Айтбек пен Айшуақ келді да. Маулен екеумізді әлі таппады. Өтіп кетті, короче. Өтіп кетті. Еба, мы лучшие, короче. Екінші этажы жылы екен, жарық екен, достар. Маған асты тас қалып, тас қап-қара. Салқын еді. Кадр алайын. Кім бар, кім бар, достар? Трон тұр ғой, трон. Біреу бар ма? Одан шықсай. Олар андай не жазып кетті жаңа. Айшу, мы здесь деген помадамен. Жасыл фон еді арт жағы. Арт жағы жасыл бір бар еді. Біз қорқамын. Мы тут стоим, короче. Что за фотки? Кана. Фотка, фотка. Короче, крыса. О май гад. Кана, это жестко. Боже мой. Ема, она не крыса, ма вообще? Дома. Сейчас покажу. Достар, біз осындай қорқынышты жердеміз. Қап-қараңғы. Өлме! Секірме, әлім, керек емес. Сен әлі керексің бізге. Сен анана керексің, әлім, тоқта, өлме. Сен қателік жасайын деп жатсың, әлім, өлме. Солдатикпен түшіген. Солдатикпен секірсе, родной. Красиво умирай. Секірме, тоқта, секірме, сен әлі керексің. Сен анаңа керексің, сен әкеңе керексің, сен үйіне керексің. Сен Мауленге керексің, сен Айшуаққа керексің, Шәкәрімге керексің. Жоқ, жақтың астын көрдік біз. Көрмедік. Көрдік ау. Еба, анау қарасай. Еба, достар. Түнде кірсең қорқасың, шықпайсың. Жерге тығылды екен олар. Достар, біз крышаға кетіп қалдық қазір енді. Қараңдар, төбеде мынанша этаж бар. Қазір көтпей жүгіре бер. Әлі жүгіріп жүр. Қанша қалды? 42 минут. 2 минуттан кейін қазір звондаймыз достар группаға аналарға. Қаяқтасыңдар деп. Е, шығе, Әлімжан. Әлімжан, көріп қойдым. Шығе. Болды, достар, таптық. Таптық. Шығар ана, көп қойдың басын. Мен көзім алдамай, достар. Все, Димаш. Ай, жоқ. А? Еш көрдім ме қазір ғана? Мен тауып алды. Әлімжан да тауып алдық. Әлімжан, шығы. Достар, таптық. Ей, құдай ақы деші ал. Достар, көрдіңдер ме? Көзіммен көрдім, мен камераға көрінбей қанша, мен көзіммен көрдім Әлімжанды. Все, болды. Әлімжан екеуің маған іздеп көмектесіңдер. Әлімжан жоқ дейміз. Қара жоқ. Ей, болды. Димаш, түс. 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 Димаштың қасынан көрдім мен сені. Басыңды көрсет, видеоға түсіретін боқтама. Басыңды көрдім да ыржиып жерге түсіп кеттің сен. Ондай болса айналаңды көрсет, 20 минуттан кейін звондаймын дедім мен саған. Көрсет давай айналаңды, жан жағын. Жан жағын көрсет давай. Ей, Димаштың қасынан жүгіріп бардың ғой сен. Ал осы кезде, достар, Димаш енді ойыннан шығып кеткен болатын. И ойында бізде, достар, қалған 5 адам қалды Димаштан бөлек. Мы тут стоим, короче, деп орысша болып кеткен. А там крыса. Қап-қараңғы жерде жүріп, достар. Қорқынышты. Бірақ ешкім жоқ. Астында тұр жерінде. Біз ана жақта бізге Димаш ар жақта іздеп көмектесіп жатыр. Бізде достар қараңдар. 25 ақ минутымыз қалды. Так, мына жақты көрдік па? Көрдік, көрдік. Осы жақтан кеттік қой. Бізде 25 ақ минут қалды. Іздеу керек, табу керек, тез, тез, тез. Достар, екі қорқыныш жерде шығып жатыр, шығып жатыр деп келсек. Ол не, сиденье ма? Біз бағана ана жақтан келдік па? Біз бағана ана жақтан кіріп. Ей, ана кім фонарь? Димаш, қорқытпашы адамды. Ана есіктер көп, Димаш. Ал осы кезде, достар, мен деген Әлімжанды ұстап алған болатын, бірақ ол моментті біз камераға түсіріп үлгермей қалдық. Сонда да қазір Әлімжан ұстаған жерді көрсетемін. Екеуі бізге көмектесті. 9 минут қалды. Қыздар давай. Екеуін ақ таптық. Бізде 5 минут қалды. Мен мына крышадан көрдім ғой. Екі ақ адам таптық. Тут, короче, не знаю, короче. Лестница. Бұл жерде көрдік па біз? Бұл жерде көрдік па? Біз походу вообще өтіп. Бұл жерде көрген сияқты қой. Болды, достар. Таппай қалдық бізде, қараңдар. 9 секунд уақыт қалды, жүгіріп іздедік мына ішін барлығын. Біз тапқанымыз Димаш пен Әлімжан ғана болды. Уф, достар, таппадық қалғандарын. Енді қазір енді все, уақыт бітті. Остановить. Енді Димаш пен Әлімжан біреуі бізде наказание орындайды, қалғандары енді отпускқа кетеді. Все, достар. 1 сағат іздеп 2 ақ адам таптық. Короче, достар, сағат 6-тан 58-59 кетті. Болды, біз ұттық. Қараңдар, қандай жерде отырғанымызды, короче. Біз, короче, мынандай бағана түсірдік, тағы бір тоннельде отырдық. Кірген жермен шығайық. Шығып. Міне мынандай ағашта отырмыз, ағашта. 1 сағат бойы. Короче, мына ағаштар бізге көмектесті. Тоқта, есік қалдырып кетейік. Не дейміз? Маша, были тут деші. Есік, бля. Жете ма? Маша деп қоя салшы. Олар естіп келе жатыр, көрдім, қараңдар. Естіп тоннельде отырдық біз. Аяқта отырдық біз. Осы жерде аяқпен кірдік. Қалай кіру қарасаңызшы. Кіру деген азап қазір. Аяқта отырдық біз. Короче, міне мына жер бар екен. Подвал. Осы жерге бағана келіп кетті олар. Келіп. Мына жақпен кірсе де бізді көретін еді міне. Ол жаққа оң жақ түсірді ғой. Ана жерде оң жаққа отырдық. Короче, достар, біз ұттық Маулен екеуміз. Мы лучшие. Сәлем, достар. Это пранк. Айда. С победой, короче. Біз ұттық па? Иә, ұттық. Короче, біз ұттық. Ойлан кетсем, ойлан. Кеттік. Төбеге шығып кетсек. Лайк әнші. Біз ютуберміз ғой, ютуб түсіреміз ғой. Ютубқа каналға. Айшу. Иә. Ағылшынша Айшу. Иә. 200 мың подписчигі бар. Подписчиктер жолдан іздеп жатыр ғой. Міне, осы. Бұл жақта біз бармыз. Бүгін, ертең құдай қаласа шығады. Осылар ма? Рағам, көрейік. Көріңіздер. Дос. Ана, осы көрген видео көрсеңізші. Андай, квест деп аламыз, квест. Короче, біз ұттық, бірақ астынан емес. Оларға үстінен қараймыз. Үстінен. Бүйтіп качок сияқты тұрып та байша қолың бицепсін көрсетіп. Айшу! Таптыңдар ма біреуді? Таптыңдар ма біреуді? Хорош, кеттік. Так, все, достар, бітті, уақыт бітті. Мына жақта мына екеуін таппай қалдық. Мәулен мен Шәкәрімді, Димаш пен Әлімжанды таптық. Ал енді қыздар жоқ бірақ. Қыздар кән, қыздар қазір шығу керек, достар. Все, бір сағат өтіп кетті, қазір күтіп отырмық енді шыққандарын. Қазір видеодан өздерің көріңдер, қай жерге тығылғандарынан біз таппадық. В общем, осы екеуін біреу наказание орындайды ғой енді. Осы төртеуін таппай қалдық қой біз. Түгелсіңдер ма? Бәрі түгел ма әйтеуір? Түгелсіңдер ма? Қай жерге тығылдыңдар? Слишком оңай болды. Подвалға. Екеуің де, төртеуің де подвалға тығылдыңдар. Бізді көрдіңдер ма? Сендер төрт рет ұттыңдар. Қойшы. Қыздар тығыламайтын жер деп айттық. Қыздар тығыламайды деп айттық па? Ау. Молодец. Телефон алып, сен ютубқа кіріп подписаться. Красавчик. Болды, таппай қалдық енді наказанияны. Әлімжан или Димаш орындайды, берген. Берген, берген, берген. Осы видеоға түскен адамдар бәріміз ақылдасып наказание береміз. Полный ақылдасып бәріміз бірге. Өзің ба? Әлі ойлап таппадым. Өзің ойлап. Айшуақсың ба? Айшуақпын. В общем, болса. Ма, бардак отыр. Достар, в общем, наказаниеде мына екеуі бірге түсетін болды. Наказание бұл видеода болмайды. Келесіде басқа видео қылып шығарамыз наказаниені, бірақ жесткий қылып шығарамыз. Ол все тығылыспақ бітті. Бір сағат жүгіріп жүрдік босқа. Бірақ ешқайсысын таппадық. Бір сағат отырдық. Давай, трюк көрсет. Трюк істей аласың ба? Давай, мына бала істеп. Давай. Шәкәрім бізде, достар. Подписчиктері трюк көрсетуде. Достар. Мен көрейін. Молодец қой мына. Қайта жүр? Үш пока күледі өтеді ғой. Ситата. Ситата. Спешкамен ойнамай күйіп қаласың, Димашпен ойнамай сөйтіп қаласың. Ситат айт, ютубқа сал. Айтсай. Спешкамен ойнамай сөйтіп қаласың. Айшақпен ойнамай сөйтіп қаласың. Айтшы, айтшы, айтшы. Так, все, болды, достар. Бүгінгі видео бітті бізде. Бүгін бізде жеңіске жеткен мына жақта Еңлік, Жәнеке, Мәулен және де Шәкәрім, достар. Ал енді келесі видеода Димаш пен Әлімжанда бізде жесткий наказание болады. Видеоны лайктарыңыз, арнамызға тіркеліңдер, достар. Бәрін инстаграмда тіркеліп кетіңдер, ссылкаларын описанияға қалдыратын боламын. Ал сау болыңдар.